Сәлем, жеке. Лай-лай менің айналып қорсам, пайдаң ғана тимесе пайдам. Шығарман мен тайпам, қап қара уайым. Ағаңның миын жеп бос, салық жатайын. Ағаңның миын жеп бос, жүрген сол арасында екі. Ассалаумағалейкум, армысыздар, ардақты ағайындар, құрметті STV Channel әмбебапты YouTube арнасының тұрақты тіркелушілері, көрермендер. Сіздер үшін міне Түркістан қаласындағы Алтын Бұлақ автокөлік базарын түсіргелі отырмыз. Бүгін базарда көліктер қанша, сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Біздің видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Біз сіздер үшін әр жексенбіде көлік базар түсіріп қызмет жасайтын боламыз. Назарларыңыз бізде болсын. Volkswagen Passat автокөлігі, 92 жылы шығарылған, екі қозғалтқыш. Мінекей, салон. Отын түрі газ, бензин, механика, универсал, ағайындар. Универсал іздеп жүрсеңіздер, бағасы 1,5 миллион теңге. Ұялы телефоны 8 775 188 54 01. Ұялы телефонына хабарласуға болады. Осындай Passat іздеп жүрсеңіздер. Мінекей. Келесі көлік Nissan автокөлігі, 96 жылы шығарылған, 3 қозғалтқыш күші. Бұл да 1,5 миллион теңге бағаланып тұр, базардағы бағасы. Тіркеу Қазақстандікі. Ұялы телефоны 8 775 000 09 91, ұялы телефонына хабарласуға болады. Passat іздеп жатсаңыздар. Nexia іздегендерге міне 2012 жылғы 1.5, міне бұрылыс жарық шам бар екен. 2 миллион 700 мың теңге, ағайындар. Ұялы телефоны 8 702 937 61 02, ұялы телефонына хабарласуға болады. Көлік іздеп жатсаңыздар. Тағы бір көліктің Audi, мінекей. Тіркеу Қазақстандікі, 1 миллион 300 мың теңге дейді. Екі қозғалтқыш түсі, түсі ақ, тіркеу Қазақстандікі. Ұялы телефоны бар ма? Мына осы ғой, Иә, иә. 1 миллион 300 бағасы. Келісім бағасы бар. Ұялы телефоны 8 771 348 05 00. Ұялы телефонына хабарласуға болады. Осындай Audi іздеп жатсаңыздар, мінекей. Келесі көлік Opel'ді көріп кетейік. Opel Astra. Түсі қызыл, универсал. Мінекей, 93 жылы шығарған, 1.6, бағасы 1,5 миллион теңге дейді. Телефон сұрап көрейік. Телефон айта аласыз ба? Колесода тұр машина. Бағасын айтып жібересіз ба? Телефон, телефон. 702 382 05 16 хабар. 05 16, иә. 1,5 миллион теңге бастапқы бағасы, колесоға шығарған екен, саудасы бар. Қызығып жатсаңыздар, шие түсті қызыл көлікке хабарласуға болады ұялы телефонмен. Отын түрі газ, бензин дейді, 2014 жылы шығарылған, міне Приора ғой бұл, ә? Гранта ма? Гранта, мінекей. Түсі ақ. Тіркеу Қазақстандікі, шұғыл сауда дейді. Бағасы 2 миллион 100 мың теңге. Газ, бензин, механика. Мінекей. Түсі ақ. Жалпы майысқан жерлері жоқ шанағында. Ұялы телефоны 8 705 556 56 66 дейді ұялы телефоны. Мінекей. Қызығып жатсаңыздар хабарласуға болады. Гранта іздеп жатқан жамағаттар болса, міне келесі көлік Nexia автокөлігі, түсі ақ. 2 миллион бағасы, 2014 жылы шығарылған. Бұнда бір көлік айналдыра. Ешқандай майысқан жерлер жоқ. Жұмыс қажет етпейді. 215 мың шақырым жүрген екен. Мінекей. Ұялы телефоны 8 747 901 12 02, ұялы телефоны. Хабарласуға болады Nexia. Келесі Opel автокөлігі, 93 жылы шығарылған, шие түс. Газ, бензин, отын түрі 1.6, 1 миллион 100 мың теңге бағасы. 8 708 813 61 63 ұялы телефоны Opel'дің. Келесі УАЗ дейді, УАЗик. Ұялы телефоны 8 778 614 50 44, 707 717 50 44. Жағдайы зың екен, жағдайы. Бағасын білмейміз, бағасын жазбапты. Сіз кім? Бағасы қанша? 2,5. 2,5 миллион теңге ағайындар. Телефон соқ артында ғой. 2,5 миллион теңге. Жағдайы бір керемет ағайындар. Жөндеу жұмыстарды қажет етпейді. Істетілген. Механика ғой әрине. Мінекей. Мерседес шұғыл сауда дейді. Шұғыл сауда 93 жылы шығарған 2-2 қозғалтқыш күші 2 миллион теңге бағасы. Бағасы 2 миллион теңге. Мінекей көрінісі. Шанағында азын-аулақ жұмыстар бар. Ұялы телефонда 8 707 560 73 71 ұялы телефонына хабарласуға болады. Келесі көлік жүк көлігі 2006 жылы шығарылған 21.06 қозғалтқыш күші дейді. Бағасы 800 мың теңге ағайындар. ВАФ 8 705 960 94 59 жүк көлігін іздеп жатсаңыздар хабарласуға болады. 800 мың теңге. Мінекей көрінісі. Жалпы осындай жүк көлігін іздеп жатсаңыздар міне